Сәлеметсіңдер ме балалар? Бұл екінші сынып қазақ тілі сабағы. Бүгін бізде 68-ші сабақ. Амоним дегеніміз не? Амоним сөздерді ажыратамын және сөйлеуде қолданамын. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтар құрастырамын. 14-ші жаттығу. Мәтінді түсініп оқы. Балалар шу ете қалды. Таза жеңіс. Жарайсың, Ертай. Бәрі Ертайды қаумалап, құттықтап жатыр. Алпамыспен ешкімнің жұмысы жоқ. Күресті қызықтап қыздар да тұр екен. Ұят-ай, деп ойлады Алпамыс. Қыздардың көзінше жеңіліп қалғанымды қарашы. Сол оқиғадан бері Алпамыс күн сайын жаттығатын болды. Ертаймен қайта күресуге мықтап дайындалып жүр. Қазірдің өзінде Алпамыстың бұлшық еттері білеуленіп, денесі ширығып қалды. Алпамыс намысқой бала. Болашақта ел мақтайтын жігіт болатын түрі бар. Бауыржан Ғұбайдуллин. Мәтін мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қойыңдар және жауап беріңдер. Мәтінге ат қойыңдар. Жеңіс немесе намысқой бала. Мәтін мазмұны бойынша бір-бірімізге сұрақ қояйық балалар. Бірінші сұрақ: мәтін кейіпкерлері кімдер? Оған жауабын жазайық. Ертай, Алпамыс, қыздар. Келесі екінші сұрақ: күресте кім жеңіске жетті? Күресте Ертай жеңіске жетті. Келесі үшінші сұрақ: Алпамыс қандай бала? Алпамыс намысқой бала. Мәтінге балалар намысқой бала деп ат қойсақ болады екен. Келесі 15-ші жаттығу. Түс сөзінің әр мағынасына сөйлем құрап жаз. Яғни бірінші түс ол әр түрлі бояу екен, ал екінші ол түс іс-қимыл атауы. Ал енді біз бұған сөйлем құрайтын болсақ, балалар, яғни түс деген бізде екі түрлі мағынада да айтсақ болады екен. Балжан кемпір қосақты 7 түске бояды. Түске бояды. Келесі сөйлем: Арман баспалдақтан түсті. Ережеге назар аударайық балалар, әрі есімізде сақтап жаттап алайық. Дыбысталуы бірдей, білдіретін мағыналары әр басқа сөздер амоним сөздер деп аталады. Мысалы, алма жеміс, алма қимыл атауы. Сен оны алма. Келесі 16-шы жаттығу. Сөздердің мағынасын түсіндір. Олардың әр қайсына екі түрлі мағынаны білдіретіндей сөйлемдер құра. Мұнда балалар бас, өкпе, ат, жүз деген сөздер бар екен. Енді осы сөздерге екі түрлі мағынада сөйлемдер құрайық. Бірінші, бас сөзіне сөйлем құрайық. Әжемнің басы ауырды. Яғни бас мұнда адам дене мүшесіндегі басты айтып жатырмыз. Ал екінші мағынасында сөйлем: аяғыңмен жерді бас. Келесі өкпе сөзіне сөйлем құрайық. Адияға өкпелеп қалдым. Ал екінші мағынасы: өкпе адамның тыныс алу мүшесі. Ат сөзіне сөйлем құрайық. Дарханның әдемі аты бар. Яғни жылқы, Енді келесі екінші мағынасы: нысанаға оқты дәлдеп атты. Жүз сөзіне сөйлем құрайық. Балық суда жүзді. Інім 100-ге дейін санады. Келесі 17-ші жаттығу. Көркем жазып, қарамен жазылған сөздердің мағынасын түсіндір. Балалар, дүкеннен біз, іздедік біз. Дәптерлеріңе көркем әдемі етіп жазып ала қойыңдар. Мұнда қарамен жазылған сөздер біз сөздер. Біз кім? Есімдік. Біз не? Тоқыма тоқитын құрал. Келесі шығармашылық үзіліс. 18-ші жаттығу. Ойлан тап. Мұз айдында 7 бала асыр сап жүр сырғанап. Сырғанама 2 бала жағалауда тұр қара. Енді осы бар баланың санын айтсаң жарадың. Сұлтан Қалиұлы.
Қарамен жазылған сөздің омонимін тап. Мұнда балалар жауабы 9 бала. Қарамен жазылған сөз мұнда қара сөз екен, иә? Қара іс-қимыл атауы, қара түстің атауы. Осымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше.